біздің Қазақстан ештеңеге дайын емес сияқты ше. Неге десеңіздер, мына жаз болып күн ысыған кезде өрт шығады, өртке дайын емес. Техникалардың бәрі ескі, көзіммен көрдім, напорлар бүйтіп қатты шашпайды да. Басқа елдер сияқты мықты неге техника жаңартып бермейсіздер да? Мына қыс болады, қар жауады, қарды күреуге дайын емес. Жолда апталап жатады көліктердің бәрі қиналып. Міне көктем шықты, су басып жатыр. Оған дайын емес. Мен түсінем, осы жыл ғана болса екен да, жылда айналып келіп жатыр ғой деймін да. Тек дайын ол, өлеңдер дайын болатын сияқты. Не болмаған байтақ даламда деген сияқты ше. И қара халық өз-өзіне сбор ашып, өз-өзіне көмектеседі. Неге? Ондай да. Билікте отқандар, сіздерге үкіметтен ақша бөлініп жатса, бәрін емес, кішігірім ғана мөлшерін соның алдын алуға жұмсаңыздаршы, өтініш. Жо, түсінем, үкіметте вообще ақша жоқ десе ше. Қара халық налог төлеп отыр ғой, кішігірім бір шай пұлын тауып отқан дүкеннің өзіне 3-4 налог төлейді ғой деймін да, кассасына, QR-ына, ИПСына. Одан қалса мынандай шыққан қазір. Қарапайым мынандай бір плакат ілсең, дүкен бірдеңе деген мысалы, плакат іліп қойсаң, оған да налог төлейсің деймін да. Жоқ, кішігірім солардың бір алдын алу керек қой, халықты ойлап деймін да. Қалтаны ойлай бермей.